Евразиялық экономикалық одағы аясында ауыл шаруашылығы саласында өндірілетін органикалық өнімдердің ортақ нарығы құрылмақ. Ол қалай жұмыс істейді? Тауар өндірушілер үшін тиімділігі не? Талғатбек Әбдіғожа жалғайды. Ортақ нарық құру бағытындағы жобаны одақ комиссиясының кеңесі мақұлдады. Енді үкіметаралық жиында талқыланады. Егер қолдау тапса, органикалық тауар өндірушілер үшін ортақ база жасақталуы мүмкін. Бұл туралы Еуразиялық экономикалық одақ комиссиясының агроөнеркәсіп кешені бойынша өкілі Артак Камалян мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір ауыл шаруашылығындағы органикалық өнімге одаққа мүше әр ел өзінше талап қояды. Бұл ішкі нарықта тауардың еркін қозғалысына кедергі келтіреді. Сондықтан комиссия одаққа мүше елдердің ұлттық заңдарын ескере отырып, бәріне ортақ ереже жасайды. Сол құжаттың талабына сай өнім 5 елде еркін қозғалады. Бұл мемлекеттердің арасындағы тауар айналымды 300-400 миллион долларға дейін көбейтуі мүмкін. Сондай-ақ жергілікті жерде органикалық тауар өндірушілердің белсенділігін арттырады. Мәселен, қазір одаққа мүше елдер дәнді және майлы дақылдарды шикізат күйінде экспорттап отыр. Бүгінде әлемнің 187 елінде 3 миллион кәсіпкер ауыл шаруашылығында органикалық өнім шығарумен айналысады. Бұл нарықтағы қаржы айналым 100 миллиард еуродан асады. Биыл елде 17 миллион шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Бұл шамамен 163 мың пәтер. Жалпы Нұрлы жер мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы басталған алғашқы 3 жылда 470 мың баспана салынған. Құрылыс жұмыстарына 3,16 триллион теңге жұмсалды. Оның 864 миллиард теңгесі мемлекеттік инвестиция, ал жеке инвестиция көлемі бұдан 6 есе көп. Сондай-ақ кейінгі 13-14 жыл ішінде құрылыс саласын банктердің несиелендіру көлемі 3 есе азайып кетті. Себебі компанияларда мемлекеттік қаржыландыру көбейген. Екінші деңгейлі банктердің құрылыс компанияларын несиелендіруге құлық танытпауына тағы бірнеше себебі бар. Бір шаршы метр үшін жұмсалатын қаржы ашық көрсетілмейді. Құрылыс материалдарының бағасы жиі құбылады. Оның үстіне инфляция тағы бар. Сарапшылардың айтуынша, қазір құрылыс саласының қарқынды дамуына мемлекеттік ипотекалық бағдарламалар мен тұрғын үйді тұрақты қымбаттауы әсер етіп отыр. Биыл Алтайда қаржы аудару жүйесі арқылы Қазақстаннан шетелдерге 452 миллиард теңге жөнелтіліпті. Бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 44%-ке көп. Дәл осы жүйе арқылы шетелдердің Қазақстанға 137 миллиард 8 миллиондай келген. Былтырмен салыстырғанда 8%-тей көп, бірақ елден кеткен қаржы сомасымен салыстырсақ, 3 есе аз. Бұған дейін қазақстандықтар қаржыны көбіне Түркия мен Ресейге жіберетін. Биыл басым бөлігі Өзбекстанға жөнелтіпті. Жарты жылда Алла тақиялы ағайынға біздің елден жеке тұлғалары 114 миллиард теңге аударған. Одан кейін Түркия 96 миллиард, үштікке Ресей кіреді 93 миллиард. Сондай-ақ Қырғызстанға 76, Қытайға 15,5 миллиард теңге аударылыпты. Ал Қазақстанға қаржы аударатын жеке тұлғалардың көбі Ресейде. Бұл елден 28,6 миллиард теңге келіпті. Өзбекстаннан 22,6 миллиард келген. Сондай-ақ Оңтүстік Кореядан 21 миллиардтай келіпті. Карантин және өзге де талаптардың қатаңдауына байланысты бұл елден келетін аударымдар 20%-ке азайған. Әлемдік нарықта мұнай арзандады. Нью-Йорк тауар биржасында 42 айында жеткізілетін WTI маркалы қара алтын құны 2%-ден астам төмендеп, 66 доллар 80 центке шамасында саудаланды. Ал АИС биржасында қазан айында жеткізілетін Brent маркалы мұнай 69 доллар 20 цент маңайында саудаланды. Сарапшылардың айтуынша, жаңа шектеулерге байланысты мұнайға сұраныс қайта төмендейді деп сақтанып отыр. Десе де, мұнай өңдейтін Сауди Арамка, Exxon Mobil, Shell сынды 8 ірі компания 2-ші 90-да жақсы табыспен аяқтады. Олардың жалпы табысы 45 миллиард доллардан асқан. Былтыр олар 74 миллиард доллар шығынға батқан еді. Шілде айында Қазақстан қор биржасындағы негізгі индекстер 7,7%-ке төмен болды. Бұл бастапқы қарқынды өсіммен кейінгі қалыпқа келу және нарықтағы белсенділікті маусымның азаюымен байланысты. КАСЕ төрағасының орынбасары Наталья Хорошевская осылай дейді. Оның айтуынша, жақында ғана индекске кіретін компаниялардың басым бөлігі құнды қағаз иелеріне дивидендтер төледі. Сондықтан тамыз айында да айтарлықтай өсім бола қоймайды. Жалпы биыл қор нарығында көрсеткіштер жақсы. Саудаға жаңа акциялар шықты. Екінші нарықтың белсенділігі артып, брокерлік есепшоттардың саны артқан. Шілде айының қорытындысы бойынша нарықтың жалпы капиталы 28 триллион теңгеден асты. Ал төл валютамыз
айырбастау жұбында нығайды. Қаржы нарығының айналымы 10 триллион теңгеге жетті. Доллар бағамына көбінесе сыртқы факторлар әсер етеді. Өздеріңіз білесіздер, шілдеде мұнай бағасы аз да болса жоғарылады. Әрине, қаралтын нарығы әлде құбылмалы. Соның өзінде бір ай бойы тенге нығаю бағытын сақтады. Өткен айдың қорытындысын қарасақ, доллардың тенгеге шаққандағы бағаны қызыл аймақта тұр. Енді валюта бағамына тоқталайық. Бүгін Қазақстан қор биржасында ақштың 1 доллары 426 тенге 42 тиынға тең, евро 503 тенге 53 тиыннан саудаланып жатыр. Ал ресей рублі 5 тенге 80 тиын. Әзірге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше.